қазақстан мұсылмандары діни басқармасы хикмет телерадио студиясы ұсынады наурызбай таған тағанұлының үміт сәулесі аудиокітабы жақсылық жасап жүрсең адамдарға жақсылық жасау бақытқа жетелейтін қысқа жолдардың бірі бұл тек қана кісінің жеке басына ғана қатысты емес сонымен қатар қоғамның да бақытына жол ашатын бірден бір мәселе екенін айта кету керек себебі бақыттың өзі де бөліскен сайын арта түсіп ал қайғы бөліскен сайын азаяды емес пе ардақтап жаратылған адам баласы жақсылық көруге лайық бірақ біреулер мұны ұғынып парықтай алмауы мүмкін ұлы алла тағала ешбір жақсылықтың қайтарымсыз қалмайтындығын көптеген аяттарда былайша білдіреді Кімдегім, мысқалдай тозаңның салмағындай жақсылық жасаса соның қарымын алады зілзәл сүресі жетінші аят кімде жақсылық жасаса өзіне яғни пайдасын өзі көреді жәсия сүресі он бесінші аят пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалам бір хадисінде былай деген екен алла тағала қиямет күні бір құлына ей адам баласы мен сенен тамақ сұрағанымда тамақтандырмадың дегенде пенде алла тағалам сен әлемнің раббысысың мен сені қалай тамақтандырамын деп таңданысын білдіреді сол уақытта алла тағала пәленше құлым сенен тамақ сұрағанда сен оның қолын қайтармадың ба оны тамақтандырғаныңда оның сауабын менен алатын едің ей пендем мен су сұрағанымда маған су бермедің дейді сен бүкіл әлемнің раббысысың мен саған қалай су беремін пәленше пендем сенен су сұрағанда бермедің оның шөлің қандырғаныңда сауабын менен алатыныңды білмедің бе әй құлым ауырғанымда келіп жағдайымды сұрамадың уа раббым сенің жағдайыңды қалай сұраймын сен пәленше пендемнің ауырғанын білмедің бе оған барып хал жағдайын сұрағаныңда оның жанынан мені табатын едің осы хадисте бір назар аударатыны мені соның қасынан табар едің деген сөз яғни алла тағала дәйім жығылғанның жанынан қысылғанның қасынан табылады пайғамбарымыз саллалаху алейи алла тағаланың күнәһар әйелді жәннатқа кіргізгені жайында баяндаған ол әйел шөлден қаталап тілі аузына сыймай жатқан итке жаны ашып құдыққа қиналып түсіп аяқ киімімен су алып шығып шөлін басқанды. міне осы жерден жануарға жасаған жақсылықтың өзінің қайтарымсыз қалмайтындығын көреміз ал енді шөлдеген адамды сусындандырып қиналғанға жәрдемші жығылғанға сүйеніш болғанның алар мәртебесі қандай адамзаттың ардақтысы саллалаху алейхи тағы бір сөзінде жасаған жақсылықтары жанын жадыратып ал жамандықтары көңіліне қаяу салған адам нағыз мұсылман деген исламның осындай өсиеттерімен сусындаған тақуа кісілердің бірі ибн әл мүбәрактің жасаған ізгі амалы бізге үлгі боларлық ол бірде керуенмен қажылыққа кетіп бара жатып жолда күл қоқыстың ішінен жеуге татырлық азық теріп жүрген әйелді көреді жөн сұрап неге қоқыс ақтарып жатқанын білгісі келгенде әйел ашты ғазабын тартып үш күннен бері тіске басарлық нәрсе таппағанын айтып көзіне жас сонда ибн әл мүбәрак қажылыққа деп жинаған қаржысын тұтастай шиеттей қыздары бар әлгі елге береді осылайша сол жылы қажылыққа бара алмай жарты жолдан кері қайтады бірақ көп ұзамай түсінде қажылығың қабыл күнәң кешірілсін деген дауыс естиді алла тағала құранда осындай жандарды сипаттап өздері таршылықта бола тұра өзгелерді өз жандарынан артық көреді дейді хашыр сүресі тоғызыншы аят жасалған жақсылықтардың жемісі мінез көркеюі ар ұжданның тазалығы әрі жүректің тыныштығына жол ашады қаншалықты қайғы басып мазаң қашып да басқаларға жақсылық жасасаңыз шуақ шашсаң ғажап бір жеңілдеп қаласыз жарлы жақыбайға садақа бер жәбір көргенге қол ұшын соз қайғырғанның қайғысына ортақ бол ашыққанды тамақтандыр ауырғанды зиярат ет жығылғанға сүйеу бол сонда жан сарайын қуаныштың гүлзарына айналады аристотель ақиқатында үлгілі адам өзгелерге бір іс ұсынса соған қуанады да егер оған басқалар бір нәрсе сұнса, соған ұялады себебі басқаларға жақсылық жасау көңіл бөлу ол үстемдік деген расында жақсы амал жұпар есті әтір сияқты сатушыға да сатып алушыға да ләззат сыйлайды жақсылықтың жемісі жүректі тыныштандырып шаттыққа бөлейді көркем мінезге мұқтаж жандарға жылы шырай таныту жылы жүзбен қарсы садақа болып табылады себебі хадисте бауырыңды жылы жүзбен қарсы алу садақа делінген әбу зәр жундуб ибн жунада және мұғаз ибн жәббәл радиаллаху анху жеткізген хадисте расулалла саллалаху алейхи уасалям қайда жүрсең де алладан қорқып бұйрықтарын орындап тыйымдарынан сақтан әрбір күнәнің артынан уақыт оздырмай оны жуып шаятын жақсылық жаса адамдармен қарым қатынаста көркем мінезді бол деп бұйырды делінген яғни біреуге жақсылық жасасақ біліп не білмей істеген күнәларымызға кешірім болатындығын осы хадистен ұғынамыз бұл құдай тағаланың пендесіне деген ерекше рақымы әрі қоғам ретінде өмір сүру үшін жаратылған адам баласы үшін ізгіліктің қайнары ардақты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уасалям мен оның адал сахабалары қараған басының пайдасын ойламай өз ғұмырларын өзгені бақытты ету жолына арнаған еді түптеп келгенде өзгеге жасаған жақсылық түбінде өзің үшін ол емес пе оның осы дүниеде де ақыретте де пайдасы шаш етектен міне осы мұсылманшылық дәстүрден нәр алған атам қазақ қайырымды жүрек қартаймайды жайылымы болмаса мал азат қайырымы болмаса жан азады деп өте орынды айтқан